Қазақтың тіл жанашыры, елдің қамын парламентке жеткізіп жүрген ақын Қазыбек Иса 60 жаста. Ақын мәжіліс депутаты өзінің мерейтойын туған өлкесінен бастады. Шардарадан басталған мерейтой Түркістанда жалғасты. Осы кеште текті сөздің төресі атты термелер жинағының тұсауы кесілді. Фараб кітапханасына Түркістан облыстық мәдениет басқармасының қолдауымен Түркістан мақамдары негізінде жарық көрген текті сөздің төресі термелер жинағы оқырманға жол тартты. Қазақтың терме өнеріне арналған бұл еңбек өнерді жанына серік еткен барша қауымға арналып отыр. Кітаптың тұсаукесер рәсімі ақынның шығармашылық кешімен орайластырылды. Иса Қазыбек біріншіден суреткер ақын. Дәл Қазыбек Исадай сүйретпенін алынды шалынды ойды ұлттың тағдырын толғай жырлаған поэзияны екеуін егіз қатар ұштастырып сәтіменен жырлап келе жатқан ақын бізде сирек. Сондықтан ол мысалы басқасын былай қойып бір ғана кеш Түркістанда өтіп жатқаннан кейін Түркістанға қатысты айтсам, Қазыбек Исаның ақындық палитрасы ашыла түседі. Ол не? Мысалы, Түркістан туралы ертеде Мағжан, ұлы ақынымыз Мағжанға жетерлік дәрежеде өлең жазған ақын түрік халықтарында сирек. Оны мен кезінде Түркістанның түрік халықтары атынан жазған гимні деп жазғаным бар. Шынында да солай деп айтуға болады. Салтанатты кеште филология ғылымдарының докторы, профессор, Түркістан облысының құрметті азаматы Құлбек Ергөбек жүргізді. Ақынды мерейтойымен облыс әкімдігі және облыс мәслихаты құттықтады. Шайырға шапан жауып құрмет көрсетті. Қазыбек Иса ағамыз біз тек қана біздің облыстың емес, республикамыздың мықты ақыны. Ол ақындығымен қатар мынау мемлекеттік жұмыспен де шаруалармен де әрбір айналысып келеді. Мынау елге халыққа қызмет етіп келеді. Сондықтан да қазір Қазыбек Иса мынау 7-ші созықтың мәжілісінің депутаты Ақ жол партиясы атынан. Ол кісі әр уақытта мынау халықтың үнін айтып билікке халықты қолдап жүрген сондай бір халықтың жанашыры. Сондықтан да ел халық ағамызды жақсы көреді. Ол кісі мынау біздің елдің қазіргі мықты қазақтың тілінің жанашыры. Қазақ тілін әр уақытта қолдап мәртебесін көтеруге, ол туралы заң шығаруға атсалып жүрген сондай біздің жерлесіміз. Жиында Қазыбек Исаның өмір жайында дайындалған деректі фильм көрсетілді. Түркістандық өнерпаздар әннен шашу шашты. Киелі Түркістанға кеш өткізу мен үшін үлкен бақыт. Өйткені бүкіл түрік әлемінің ордасы, рухани ордамыз. Өткенде ғана президентіміз Тоқаев келіп кеткенде де оны айтып белгілеп кетті, елдің рухани ордасы деп. Сондықтан бұл жерге келіп осы елдің алдында шығармашылық есеп беру мен үшін үлкен құрмет деп білемін. Түркістан қаласы біз жалпы бүкіл түрік әлеміне өте қадірлі қасиетті қала. Ақынды мерекесімен құттықтауға Моңғолия елінен де қонақтар арнайы келген. Ол жақтың қазақтарды Қазыбек Исаның шығармашылығымен жіті таныс. Айта кету керек, Қазыбек Иса Сергей Есенин атындағы халықаралық медальдің және Алаш халықаралық әдеби сыйлығының иегері. Нұрмахан Кенжехан, Айнұр Бектас, жаңалықтар Түркістаннан.